Таза Қазақстан жалпыұлттық экологиялық акциясы тұтас халықты ұйыстырған берекелі бастама. Бұл туралы Қазақстан халқына жолдауында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. Осындай игі шаралардың арқасында қоғамда жаңа мәдениет, жаңа қоғамдық этика орнығып келеді. Мұны туған елге деген сүйіспеншілік, жанашырлық деуге болады. Ұлттың жаңа сапасы осындай нақты шаралар арқылы қалыптасады, деді мемлекет басшысы. Тазалық шарасы Ақтөбе облысында да кең көлемде ұйымдастырылып жалғасын тапты. Тазалық мәдениетін қалыптастыру мақсатында Таза Қазақстан республикалық жалпы ұлттық акцияны өте жақсы атап өтті. Бұл жерде біздерде енді өңіріміз бойынша айтатын болсам, біздер жастар өте белсенді. Жастар орталығымен бірге белсенділермен бірінші акция жасадық, және алдағы уақытта жылдың соңына дейін жасалатын болады. Бұл тек қана бір адамның жұмысы емес, әр тұрғынның өзіне тазалық мәдениетін қалыптастыру деп ойлаймын. Сондықтан бұл осы секілді акциялар халықтың қолдауымен өткізіледі деген ойдамын.